Баршаңызға сәлем. Бүгін оразаның 16 күні ауыз ашарға маклубе дайындайтын боламыз. Бұл тағам араб халқының сүйікті тағамдарының бірі. Ерекше тағам, сіздер де жасап көріңіздер. Ең алдымен сәбіз бен картопты осындай жұқалықта дайындап аламыз кесіп. Одан кейін табамызға майымызды құйып, қызғаннан кейін осылайша сәбізімізді салып, екі жағын қыздырып аламыз. Мінекей осылай екі жағын қыздырып аламыз. Одан кейін кезекте картопымызды да екі жағын қызартып аламыз. Картоп пен сәбізімізді қуырғаннан кейін күрішімізді жақсылап жуып, пиязымызды турап, етімізді де орташа кубиктап тураймыз да қазанымызға майымызды құйып, етімізді жақсылап қуырамыз. Тамақтың асты күйіп кетпеу үшін қазандарыңыз қалыңдау болғаны дұрыс. Осы маклубені дайындап көргендеріңіз болса, өз ойларыңызды комментарияға жаза отырсаңыздар. Егер де каналыма тіркелмеген болсаңыздар, каналыма тіркелу кнопкасының жанындағы қоңырауша белгісін басуды да ұмытпаңыздар. Сонда келесі шыққан видеомды өткізіп алмай көретін боласыздар. Одан кейін және картоп пен сәбізді қуырған табамыздағы майдың жартысын бөлек ыдысқа құйып алдым. Біраз майын қалдырып, үстіне күрішін салып араластырамыз. Күріші неге олай қуырып араластырып жатыр десеңіздер, күрішіміз піскенде шашыраңқы болу үшін осылай қуырып аламыз. Осылайша қоямыз 5 минуттай. Майын әбден күріш өзіне сіңіріп алғанша. Асты күйіп кетпеу үшін қайта-қайта араластырып тұрыңыздар. Астын баяу отқа қоясыздар. Бір кішкене тұзын сеуіп, араластырып, астын өшіріп, бұқтырып, 5 минутқа қоямыз. Жәнегі етімізді бөлек ыдысқа алып алдым. Енді сол қалған майының үстіне осылай пияздарымызды осылай дөңгелектетіп дізіп шығамыз. Үстіне салмаларын салғанша пиязымыз күйіп кетпеу үшін газдың астын басып қойыңыздар ақырындатып. Одан кейін үстіне етімізді саламыз осылай. Тегістеп дұрыстап қоямыз. Піскенде біркелкі болып, қазанымызды былай төңкерген кезде біркелкі болып түсетіндей, осылай бетін тегістеп басып қоямыз. Одан кейін еттің үстіне жәнегі морковымызды дізіп қоямыз. Сәбіздің үстіне кішкене тұзымызды саламыз, дәміне қарай. Одан сәбіздің үстіне картопымызды дізіп шығамыз. Міне осылай. Одан картопқа да кішкене тұз себеміз. Картоптың үстіне күрішімізді саламыз. Бетін осылайша біркелкі қылып, тегістеп, үстінен басып қоямыз. Одан кейін осылай ожаудың көмегімен бетіне су құямыз. Қақпағын жауып қоямыз. 10 минуттан кейін ашып қараймыз. Сол кезде осылайша бетіндегі кішкене сулар тартылған кезде осылай ағаштың или қасықтың көмегімен әрбір жерден осылай тесіп қоямыз. Түбіндегі сулары бәрі тартылып піскенше күтеміз. Бетін жауып қоямыз. Оға дейін мен салаттарын дайындай беретін боламын. Осылай қиярымызды 4 бүріштеп турап аламыз. Помидорымызды да тураймыз. Әркім өз қалауы бойынша салаттар жанына қойсаңыздар болады. Мен осылай қияр мен помидорды қостым.
Қияр мен помидорды бір ыдысқа салып, тұзын салып, араластырып қоямыз. Одан кейін мен жанына сәбізден салат жасадым. Ауызашар болғандықтан мен үстіне чеснок қоспадым. Тұз бен май құйып араластырып жасап қойдым. Мінекей күрішіміз де дайын болды. Негізі тамағымыз пісқаннан кейін қазанды осылай табағымызға төңкеріп алуымыз керек болған. Ол жері түспей қалғандықтан сіздерге осылай көрсетіп тұрмын. Енді жанына жәнегі дайындаған салаттарымызды салып шығамыз. Ендігі кезекте айранды құйып шығамыз. Айранымыз қоюлау болса, тіптен жақсы. Мінекей маклюбе дайын болды. Сіздер де жасап көріңіздер. Жасамаған болсаңыздар, қорықпай тәжірибе жасап көрсеңіздер болады. Өте дәмді шығады екен. Сіздермен болған Арай. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын.